Шығармашылық емтихан. Актер, әнші, режиссер, дизайнер, архитектор, дене шынықтыру пәнінің мұғалімі болғысы келетіндер шығармашылық емтихан тапсырады. Шығармашылықты таңдап отқан оқушылар ұбт-ны тек қана 2 пәннен тапсырады, ол Қазақстан тарихы және оқу сауаттылығы. Одан кейін өзінің түскісі келетін университетіне барып, 2 емтихан тапсырады. Кәдімгі ұбт тапсыратын оқушылар максималды 140 балл жинай алса, шығармашылық таңдайтын оқушылар максималды 125 балл жинай алады. Қазақстан тарихынан 15 балл, оқу сауаттылығынан 20 балл, екеуін қосқанда 35 балл. Содан кейін университетке барып, 2 емтиханнан әрқайсынан 45-45 балдан жалпы 90 балл жинай алады. Кәдімгі оқушылар грант конкурсында 4 университет пен 4 мамандық таңдай алса, шығармашылық таңдағандар 1 университет пен 1 мамандық таңдай алады. Енді мамандықтарға келсек, 2021 жылы журналистика мамандығына 197 грант бөлінген, ал грантқа ең соңғы оқушы 123 балмен түскен. Ал сәулет, яғни архитектураға 311 грант бөлінген, ал грантқа ең соңғы оқушы 110 балмен түскен. Негізі шығармашылықта 19 мамандық бар. Ол мамандықтарды Joy.kz приложениясына кіріп, мамандықтар бөлімінен қарауға болады. Бірақ ескере кететін бір жайт, ол мамандықтар бөліміне кіргенде алдымен білім беру топтары шығады. Мысалы, актерлық өнерлік пен режиссер мамандығы театр өнері білім беру тобында, ал оператор мамандығы аудиовизуалды құрылғылар мен медиа өндіріс білім беру тобында.